Өзгеде ақпараттар, Қайрат Сатыбалдының экс жұбайына қатысты үкім шықты. Бұған дейін Гүлмира Сатыбалды қылмыстық кодекстің 3 бабы, яғни заңсыз еркіндігінен айыру, өзгенің мүлігін қорқытып алу, өзінше билік ету бойынша айыпталған еді. Сондай-ақ ол денсаулығына байланысты соңғы сөзін айтудан бас тартқан болатын. Гүлмира Сатыбалдыдан бөлек сот алдында оның жүргізушісі Мәди Батыршаев та жауап берді. Ол адамды еркіндігінен заңсыз айыру бабы бойынша кінәлі деп танылып, 9 жылға бас бостандығынан айырылса, Қайрат Сатыбалдының бұрынғы әйелі 12 жылға сотталды. Олар жазасын қауіпсіздігі орташа түзету мекемесінде өтейді. Сонымен қатар жәбірленушілердің материалдық және моральдық шығынын өтеп беруі керек. Взыскать Сатыбалды в пользу Жунусова Абая Кадировича счет возмещения материального ущерба 2 662 951 641 тенге. За взыскание материального ущерба с Батыршаева в пользу Жунусова Абая Кадировича отказать. Взыскать Сатыбалды в пользу Жунусова Абая Кадировича компенсацию морального вреда в размере 10 миллионов тенге.